Монголияда адамды бір күнде өлтіретін бубон обасы тарай бастады. Әлем елдері бүгінде талай жанды ажал құштырған коронавирус індетімен күресіп жатқан кезде Монголияда бубон обасы таралуда. Монголияның батысындағы екі аймақта белгісіз мерзімге карантин жарияланды. Бұл жақта суыр етін жеген монголдар жұқпалы кеселге тап болған. Жергілікті тұрғындардың бірі қайтыс болып, бір жас қыз ауыр жағдайда жатыр. Бойжеткен 60 адаммен тікелей қатынаста болып, 400-дей адаммен жанама қатынаста болған болуы мүмкін, деді елдің ұлттық жұқпалы ауру орталығы. Адамзат тарихындағы белгілі індеттерінің бірі бубон обасы деген атпен тіркелді. Тарихшылар оны адамзаттың қырғынға ұшыратқан ең қауіпті дертке жатқызған. 200 жылдың ішінде қазіргі есептеу бойынша шамамен 25-50 миллион адам осы обадан опат болған. Ол кезде жер шарындағы халықтың 4-тен 1-не теңдеуге болады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы дерегінше, бұл ауру дер кезінде ем жасалмаған жағдайда ересек адамды 24 сағаттың ішінде өлтіре алады. Бұл жаңалықпен WhatsApp, Telegram және де Instagram басқа да әлеуметтік желілермен бөлісе отырыңыз. Осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыз.